сіздермен, құрметті көрермендер. Видеоны көру үшін бине астындағы лайк түймесін басуды және достарыңызға жіберіп қоюды ұмытпаңыз. Намаз оқымайтын адамдардың қабірдегі және ақыреттегі жазалары. Пайғамбарымыздың хадисінде кімде-кім намазға жалқаулық етіп, немқұрайлық қараса, ол адамға Алла Тағала 15 түрлі жаза береді. Олардың алтауы осы дүниеде, үшеуі өлер кезде, қабірде, үшеуі қабірден шыққан соң делінген. Осы дүниеде алатын алты жаза. Біріншісі, ол кісінің дүниесінде, өмірінде береке болмас. Екіншісі, Алла Тағала ол кісінің жүзінен нұрын кетірер. Үшіншісі, істеген істеріне сауап жазылмас. Төртіншісі, Алла Тағала ол кісінің дұғасын аспанға көтермейді. Бесіншісі, осы дүниеде адамдар арасында абыройсыз болар. Алтыншысы, ол кісі үшін біреудің еткен дұғасы қабыл болмас. Жан тапсырар кездегі үш сөзі. Жан тапсырар кезде қатты қиналар. Екіншісі, барша дүниенің тамағын берсең де аш болып өлер. Үшіншісі, дүниедегі бар теңіздің суын берсең де сусап, шөлдеп өлер. Қабірде көретін үш түрлі жаза. Біріншісі, қабірі тар болар. Екіншісі, қабірінің іші от болар. Үшіншісі, қабірде шұжағыл ақырақ деген жылан шағып азаптар. Оның көзі оттан, тырнағы темірден, тырнағының ұзындығы бір күндік жолдай. Даусы күркілдеген күнде қатты болар. Ол айтар, Алла Тағала сені таң намазын оқымағаның үшін бесін намазына дейін, бесін намазын оқымағаның үшін асыр намазына дейін, асыр намазын оқымағаның үшін шам намазына дейін, шам намазын оқымағаның үшін құптан намазына дейін тұрып азаптауды бұйырды. Азаптаушы жылан әрбір ұрғанында күнәһар адам 60 қарыш жердің астына дейін кіріп кетер. Жылан тырнағын қайта суытып алып, қайта ұрар. Осылайша қиямет күніне дейін намаз оқымаған адамға азап қазалар. Қиямет күні көретін үш түрлі азабы. Біріншісі, ол кісінің жүзін қатты отқа күйдірер. Екіншісі, есеп қысап берер кезде Алла Тағала ашулы көзбен қарар. Үшіншісі, Алла Тағала ол кісіге қатты есеп қылар да тозақ отына тастауға әмір етер.